Demek ki en birinci milletimiz Allah'a kul bulabilir gereken. Ekinciden, basına tüsken kıyınçlıkka, özüzün adam kol nege jumsaydı? Basına tüsken nege? Kıyınçlık tüsken gizli ana. Kıyınçlık tüsken gizli ana, özünce ne de oleydi onu? Şıgatın jol de oleydi. Şıgatın jol de oleydi. Мен өзімді өзімді атсам не болам? Мына проблемадан, мына қиыншылықтан, ауытпаштан құтылам деп ойлайды. Сен құтылмайсың, одан бәлеке, одан үлкеніне жолығасың. Себебі не деп айтам? Тозаққа түсесің деп ойлайды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям солай айтады. Сен мұндағы бәлекеттен құтылғанмен анда жағы бәлекет бітпейді. Мұндағы бәлекет бітеді. Ешқашан бір қиыншылық не тұрмайды? Өмір бақи тұрмайды. Kur'an Kerim'de neydi? İnne ma'al usri yusra. Ауыртпашылық пен бірге жеңілдік бірге жүре. Біздің ғалымдарымыз айтады, әрбір қараңғы түн етегін жауып келген кезде ертең не бар? Ататын таң бар. Өмір бақиымына әлем не болып тұрмайды? Қап қараңғы болып тұрмайды. Мына сізбен біз ойланып қарасақ, негізі қиыншылық көрген уақыттарымыз аздау қуанышты күндерімізден көр. Бірақ біз не қыламаймыз? Көпшілік сабыр ете алмаймыз. Біздің ғалымдарымыз айтады, қиыншылыққа сабыр ету үшін не керек? Бастағы ауыртпашылыққа. Тыңдап алыңыздар. Жақсы әйел керек, жақсы жолдас керек, жақсы үлгі керек. Үлгі болатын адам керек. Шу. Жақсы әйел, жақсы жолдас, жақсы үлгі, сіз алатында үлгі тұтарлық адам болу керек. Егер сен бұл үшеуінде болса сенің бойыңда, сен де ешқандай қиыншылыққа не қылмайсың? Мойымайсың. Жақсы әйел деп отқан себебі мынау. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның Умму Сулейм деген сахабасы болған, сахаба әйел болған. Анас ибн Малик деген сахабаны естуіңіз бар ма? Сол кісінің шешесі. Айтады, менің әкем Абу Талха, өгей әкем Абу Талханың бір ұлы бар еді. Сол ұлы біраз ауырыңқырап жүрді. Сөйтіп Абу Талха сапарға шығып кеткен кезде, мына бала дүниеден өтті. Сөйтіп Умму Сулейм айтты дейді. Абу Талхаға өзім айтамын, ешкім айтпасын баласының өлгендігін. Жарайды деп келісті. Абу Талха үйге келген. Ана кісі әйел сахабаны істеген радиаллаху анха дастарханды жайып күткен. Тамағын ішкізген. Сонан кейін күнделікті ерлі зайыпты міндетін атқарған, екеуі қосылған, жынысы қатынасқа түскен былайша айтқанда. Соның барлығы болған соң әйел былай деп айтқан. Әй Абу Талха. Біреулер біреулерге уақытша бір затты қолдана тұруға берсе. Біреулер біреулерге не берген? Зат берген уақытша қолданады деп. Уақыты келгенде кеп сұраса, мыналардың бермей қоюға ақысы бар ма деген. Абу Талха не деген? Жоқ, беру керек деген. Енді аманатқа тастап кеткен зат қой, алып кету керек қайтадан, беру керек уақыты келгенде. Умму Сулейм не деген? Абу Талха, сабыр ет, сауабын Алладан күт, балаң дүниеден өтті деген. Абу Талха ашуланған, тамақ ішкізіп, мені ластап үстімді. Сонан кейін айтып отырсың мынаның барлығы. Мен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға барып айтамын деген. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға барып айтқан, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям тыңдап болды не деген, сендер бүгін қосылдыңдар ма деген, иә деген. Онда Алла береке берсін балаларыңа деген. Сөйтіп дүниеге Абдулла деген ұл бала дүниеге келген. Абдулла деген. Анас айтады, шешем маған айтты дейді. Мына баланы ешкім емізбесін, барып ең әуелі пайғамбардың аузынан құрма жесін. Тахник дейді бұны шариғатта. Бізде қазақта аузына түкірту деген бар ғой, сол тахник жасасын, соны атын қойсын деп айтты. Пайғамбар сөйлесем алдын алып келдім, пайғамбар аузына тахник жасап, атын Абдулла деп қойды дейді. Кейін бір үлкен ғалымымыз, Суфия ибн Уйайна деген ғалымымыз бар, айтады, мен сол Абдулладан 9 ұл тарағанын көрдім дейді. 9 ұл. 9-ы да Құран жаттаған адамдар еді. Түсіндіңіз бе? Біз демек, адам сабыр ету үшін жанында жақсы әйел болу керек. Мынан бәрін реттеп жүретін. Үлкен кісілерге емес, жастарға айтып отырмын, үйленбегендерге әлі. Жақсы әйел керек.
Екіншіден, біздің ғалымдарымыздың айтуы бойынша не керек? Адамға жақсы жолдас керек. Омар ибн Хаттаб радиаллаху анху мәжілісіне халифа болған кезде, кілең қарилар жинайды екен Құран жаттағанда, біздің қарекең сияқтылады. Құран жаттағанда жинайды. Одан кейін жасына қарамайды екен, үлкен кіші деп қарамайды. Қари болса болды. Содайдың біреуі Хур ибн Қайс деген ма? Хур ибн Қайс, табиғин. Сол мәжілісте отырады екен Омар. Содан Хур ибн Қайстың бір туысқаны келеді. Сөйтіп айтады, сен Омармен жақсысың ғой. Бір рұқсат алып берші мен кірейін құзырына, айтатын әңгімем бар деп. Содан Омардан келіп рұқсат сұрайды Хур. Омар рұқсат береді, жарайды кірсін дейді. Ана Омардың құзырына кірген бетте сәлем жоқ. Сәлем жоқ. Омар қалайсың жоқ. Кеп не дейді, ей Омар, сен біздің ішімізде әділдік жасап жүрген жоқсың. Сен Алланың саған бергенінен бізге бермей жүрсің. Деп сөзді бастайды. Омар, өзіңіз ойлаңыз, Омар, кім Омар? Жоқ, әділеттіліктің ең үлкен үлгісі емес пе? Әділеттілік дегенде бірінші ойынға кім келеді? Омар келеді. Омар не деген? Қылышын суырып алған қынынан. Басыңды жұлып алам деген. Не айтып тұрсың сен? Хур әлгі қари мәжілісінде Омардың жанында отырады. Не деген? Я амирул муъминин, ва муъминдардың әміршісі. Алла Құран Кәрімде айтады: жақсылық жолын ұстан, жаһилдерден, надандардан аулақ бол деп айтады. Валлахи, мынау надан, оған араласпаңыз. Омар ананың сөзін тыңдап қайтып қылышын қынабына салды дейді. Егер жанында жақсы кісі болмаса, тоқтататын кісі болмаса, адам ойына келген істейді, ашудың үстінде өзін ұстай алмаған кісі. Бәрі не істейді? Эффект кезінде істейді, дұрыс па? Ашуланып жатқан кезде істейді. Себебі ашу кезде не болмайды? Ақыл болмайды. Ақыл болмайды. Сондықтан жаныңда жақсы адам жүру керек. Жаныңда жақсы адам ертіп жүру керек. Үшіншісі, не деп айттым? Жақсы үлгі тұтарлық адам болу керек сені қарап. Абдулла ибн Масуд айтады: Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бір үлкен жорықтан кейін олжа тарата бастады дейді. Олжа. Сөйтіп жаңадан мұсылман болған арабтың көсемдерінің ру басыларына 100-100 түйеден бере бастады дейді. 100 түйеден, 100 түйеден, 100 түйеден тарата бастады. Содан кейін дейді, бір жерге барсам, бір мұсылманда тұр екен, солардың арасына кірсем біреу айтты дейді. Валлахи деп айтты дейді. Алланың атымен ант етейін, мына олжаның үлестіруінде әділдік болып жатқан жоқ. Мына олжаның бөлісуінде не жоқ? Әділдік жоқ деп айтты дейді. Абдулла ибн Масуд айттым дейді. Валлахи, мен Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға барып бұл жағдайды баян етем деп айттым. Баян етем. Сөйтіп барып айттым дейді: Я Расулалла, өстіп біреулер айтып жатыр деп айттым дейді. Менің сөзімді естігенде Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям жүзі қып-қызыл болып кетті дейді. Содан кейін маған қарап айтты дейді: Алланың, мен оның пайғамбары әділдік жасамаса кім әділдік жасайды деп айтты. Алла мен оның пайғамбары әділдік жасамаса кім жасайды енді? Жоқ ондай. Сөйтіп тұрды да айтты дейді: Алла тағала Мұсаны рахымына бөлесін, Мұса пайғамбарды. Мұса бұдан да қиын жағдайларға тап болды ғой деп айтты. Абдулла ибн Масуд айтады: бұдан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға еш нәрсе айтпаймын деп бекіндім дейді. Бұндай нәрселерді. Түсіндіңіз бе? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің жағдайын кіммен салыстырған? Мұсамен салыстырған, Мұса пайғамбармен. Сондықтан сіз бен біз басымызға қиын іс түссе, өзіңіз салыстырыңыз. Біз мысалы мұсылманбыз, әлхамдулилла намаз оқып ораза ұстап жүрміз. Сіз пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям таяқ жедіңіз бе? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям келіп сияқты намаз оқып жатқаныңыз, басыңызға біреу түйенің боқтығын төгіп кетті ме? Біләл ұқсап таяқ жедіңіз бе? Лә иләһә илләллә деп айтқанда оның үшін. Біз ешқайсысын көрген жоқпыз. Ешбір қиыншылықты
көрген жоқпыз. Бірақ қиыншылық көрген сәтте біз үлгі алатын адам көп. Сол басымызға қиыншылық түскен кезде не дейсің? Жарайды. Менен де несін көрген? Менен де зорын көрген. Қазіргі заманда мұсылманды жынды деп айтады. Жынды деп сенің пайғамбарыңа да айтқан. Түсіндіңіз бе? Оған бола мазан кететін дейтігі жоқ. Әркім өзінің арғай құл болғандығын біліп, құлшылығын жалғастыруға міндетті. Демек, ең әуелі құрметті жамағат басқа түскен қиыншылыққа сабыр ету үшін әуелі адам өзінің құл екендігін білу керек. Екіншісі жәнді жақсы әйелі болу керек. Үшіншісі жәнді жақсы жолдасы болу керек. Төртінші өзі үлгі алатын адамды тауып білуі керек. Егер бұның барлығын білсеңіз, сіз кез келген қиыншылықтан шығып кете аласыз, құтылудың жолын білесіз. Алхамдулиллахи раббиль аламин, уассалату уассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Амин, амин. Аллаху акбар.